Саламатсыздар ма, оқушылар. Бүгін біз Ньютон биномына есептер шығаратын боламыз. 11-де бірінші есептің үшінші есебі. 3x азайтылған а 5 дәреже. Есептің берілгенінде дәрежені көпмүше түрінде жазыңдар деп тұр. Алдыңғы тақырыптарда, алдыңғы видеоларда мен Ньютон биномын және Паскаль үшбұрышын түсіндірген болатын. Сол тақырыптарды жақсы түсінсек, мына есеп шығаруда да қиындық болмайды. Алдымен соны көріп алған дұрысырақ болады. Енді 3x азайтылған а 5 дәреже. Бізде n-нің орнында 5 тұр. Паскаль үшбұрышы бойынша, егер n-іміз 5-ке тең болатын болса, онда биномиялдық коэффициенттер қалай орналасатын еді? Ол 1, 5, 10, 10, 5, 1. Иә, n тең 5 болса, яғни 6 болатын еді қасиеттер бойынша. 6 коэффициент тұр. 1, 5, 10, 5, 1. Енді осы коэффициенттерді қазір қойып, орнына қойып, қойып, тез жылдам есептейміз. Қазір көрсетеміз. 3x 5 дәреже. Бірінші бір дәреже, бірінші мына жерде коэффициент 1-ге тең, ол жазылмайды. Жазылудың қажеті жоқ, ол ештеңе өзгертпейді. Онда 3x-тің 5 дәрежесі бұл. Мынау 5 дәреже 3-ке x-ға да тиісті. Өйткені мына жердегі формула бойынша біз осы уақытқа дейін x плюс а деп келдік қой, яғни x-тің орнында қазір полный бізде 3x тұр. Осының n дәрежесі десек, біз n-нің орнында 5 тұр, x-тің орнында полный 3x өзі тұр. Көбейту, бірақ минус а, минусын естен шығармауымыз керек. Минус а-ның 0 дәрежесі. Келесі коэффициент ол бізде 5-ке тең болса, онда плюс 5 және 3x-тің мынау 5 дәрежесі болса, келесі 4 дәреже болады. А минус а-ның 0 дәрежесі болса, неде 1 болады. Одан кейін плюс, одан кейін коэффициент бізде 10-ға тең, 10, 3x, 4 дәреже болса, мына жерде 3 дәреже болады, куб болады. Және минус а-ның 1 болса, яғни квадрат болады. Плюс, одан кейін тағы да 10, 3x-тің квадраты келеді, минус а-ның кубы келеді, плюс 5, 3x-тің 1 дәрежесі келеді, минус а-ның 4-ті. Енді соңғы нәрсе ол 1, 1-ді жазбай ақ қоямыз, 1-ді қай санға бөлсең де сол санның өзі шығады ғой. Онда 3x-тің 0 дәрежесі және минус а-ның 5 дәрежесі деген өрнекті аламыз. Енді осыларды ықшамдап жүйелі түрге келтірейік. 3-тің кубы 27, 4 дәрежесі 81, 5 дәрежесі 243 қой. Онда қазір біз 243-ті жазамыз. Тең болады 243. А-ның 0 дәрежесі ол өзі шығады, x-тің 5 дәрежесі, 243 x-тің 5 дәрежесі болды. Келесі мынау, иә, 3x-тің 4 дәрежесі. Так, бұны көбейтпей-ақ, мына жерге жазып қойсам болады, 3-тің 4 дәрежесі, және x-тің 4 дәрежесі минус а. Минус а болатын болса, мына таңба, мына жердегі таңба өзгереді, мынау минус болады. Минус а-ның 1 дәрежесі минус а-ның өзіне тең, мына минус алдындағы плюсті минусқа өзгертіп жіберді, 5 өзі тұр, 3-тің 4 дәрежесі, 3-тің 4 дәрежесі, x-тің 4 дәрежесі жазылды. Енді плюс 3-тің кубы 27, 27-ге 10-ды көбейтсең 270 болып тұр, минус а-ның квадраты а-ның квадратқа тең, x-тің кубы x-тің кубына тең жаздық. Келесі плюс, плюс жазбай тұра тұрайық, потому что мына жерде бізде а-ның кубы деп тұр. Егер де минус дәреже, минус санның тақ дәреже болса, ол таңба өзгермейді, иә, минус күйінде қалады. Онда минус болады. 3-тің квадраты 9, 9-ға 10-ды көбейтсең 90, 90-ды жазамыз, x-тің квадраты және а-ның кубы. А-ның кубын жаздық. Одан кейін бізде келесі нәрсе минус жазды. Одан кейін мына жерде 4 дәреже, ол жерде уже мынау минус а-ның 4 дәрежесі болса, онда біздің таңбамыз плюс күйінде қалады, иә, плюс 5-ке 3-ті көбейтеміз, 3-тің 1 дәрежесі 3-ке тең, 3-ке 5-ті көбейтсең 15, 15 және x а-ның 4 дәрежесі. Соңында плюс емес, мына жерде уже а-ның 5 дәрежесі ол тақ дәреже болған кезде минус болады, минус а-ның 5 дәрежесі. Мынау полный 1-ге айналып кетеді, ол 3x 0 дәрежесі, келген сан 0 дәрежесі 1 болған еді, иә.
так енді қараймыз, мына жерде полный ашылып бітті. Так енді бір қарап жүрдік, x-тің бестері жаздық, x-тің төрт, мына жерде а-ның бір дәрежесі бар, иә а-ны ұмытып кетіп, біз а жазамыз, а жазылды, жазылды, квадрат жазылды, а кем, x кеміп келе жатыр, а өсіп келе жатыр, иә бәрі толып дұрыс. Енді 11-де 11-де 2-нің қазір біріншісін көрейік. Ол жерде x плюс 2-нің 10 дәрежесі n тең 3 деп қойыпты. Бином жүктелуіндегі x n-нің коэффициентін тап дейді. Бином жүктелуіндегі x n-нің коэффициенті деген сөз x-тің алдындағы тұрған коэффициентті тап дейді. Егер бізде 10 болатын болса, биномның қасиетін білеміз, ол жүктелуде бір сан артық болады, яғни 11, 11 қосылғыш тұр деген сөз. Яғни мысалға x-тің дәрежесі кем отыратын болса, x-тің 0 дәрежесі болады, одан кейін плюс x-тің 1 дәрежесі, одан кейін плюс x-тің квадраты, x-тің кубы дейді да. Вот осы жерде бізге айтқан n тең 3 болған кезде деп тұр. Онда бізге қайсысы көмектеседі, біз былай істейміз, қараңыз. Мынау бізде 11-ші мүше, мынау бізде 10-ші, мынау 9-ші, мынау 8-ші мүшесі тұр. N тең 3. Яғни мынау тұрған, мынау тұрған x-тің дәрежесі xn және n тең 3 дейді. Яғни x-тің куб болған кездегі алдындағы соның алдында коэффициентін тапты. Яғни қазір біз 8-ші тұрған 8-ші тұрған мүшесінің коэффициентін табуымыз керек. Ал алдыңғы тақырыпта біз коэффициент табуды білеміз, ол t k плюс 1 және s n k a k x n минус k. Мынау бізде мүшені табу формуласы, иә, қосындыдағы мысалы 10, мынау жүктелуінде 10 болса, 5-ші мүшесін, 6-шы мүшесін, или болмаса 7-ші мүшесін тап десе, осы формуламен есептейміз. Енді бізге айтып тұр, мына біз оның 8-ші мүшесі екенін біліп алдық, себебі мынаны соңынан биномның қасиетін қолдану арқылы. Мынау 0 болады, 1 болады, өйткені бірінші тұрған x-тің саны кеміп отырады ғой. Енді 0, 1, 2, 3, мына жерде 3 болатын болса, как раз бізге 3 тегін есепте деп тұр. Енді 3 болатын болса, егер x-тің ол бізде нешінші мүшесі? 8-ші мүшесі, иә. Онда біз 8-ші мүшесін біз t 7 плюс 1 деп жазамыз оған. 9 болса 8 плюс 1 деп жазамыз. Енді k нешеге тең онда? K 7-ге тең. Енді есептейміз. T 7 қосылған 1. Бізде барлығы 10. 10 мүше, 10 s n-іміз 10-ға тең болса онда 10 дейміз. Одан кейін 7. Келесі a-ның k дәрежесі. A бізде бірақ 2-ге тең болып тұр, иә. X қосылған A формула бойынша. A бізде 2-ге тең. Онда 2-нің 7 дәрежесі. Келесі X-тің N азайтылған K деген сөз 10-нан 7-ні азайтып тұр. 3-ге тең болады. Жаздық. Енді S 10 7-ні есептейік қазір. S 10-да 7. 10-ның факториалы. Мен басқа түспенде жазғаным дұрысырақ болар еді. Себебі ана есеппен шатасып кеттім. Қазір с 17-ні. 10-ның факториалы, 7-ның факториалы, 10-нан 3-ті, 10-нан 7-ні деген 3-тің факториалы. 10, 9, 8, 7-ның факториалы болады да, 7-ның факториалын ғана қысқарып кетеді және 3-тің факториалы 6-ға тең. 6-ны қазір неге бөліп жібердіміз? 6-ны 8 пен 6 екеуі қысқарады 2-ге, 4-ке, 3-ке. 3 пен 6 қысқарады бізде 3-ке. Енді қараңыздар, мына жерде 10 120 болып тұр, иә. 3-ке 4-ті көбейтсең 12, 12-ке 10-ды көбейтсең 120 болып тұр. Пока біз әлі толық тапқан жоқ, 120-ны жазам. 2-нің 7 дәрежесі, 2-нің 6 дәрежесі, 2-нің 5 дәрежесі 32, 6 дәрежесі 64, 7 дәрежесі 128 болады, иә. 128 жаздым. X-тің кубы. 20-ға 128-ді көбейтсең, 20 көбейтсең 128, ол бізде 15360, иә, 15360 x-тің кубы. Міне біз біздегі тап деген n тең 3 болған кезде, яғни x-тің куб, x кубтың алдында коэффициентін тап деген, оны таптық, ол 15360-қа тең. Келесі 11-де 6-шы есеп, соның бірінші есебін көрсетіп берейін. P x тең 4x-тің кубы
плюс 1 x-тің 4 дәрежесі. Қалай шығарамыз ол есепті? Бізге айтқан p x көпіншісінде x куб дәрежесі коэффициентін табыңдар. Яғни x куб жаңағы тура жерді таптық қой. X куб деген сияқты. Сол сияқты x кубтың коэффициентін тап деген. Бірақ бір ерекшелігі аналықта біз жаңағы формуласын қолданбаймыз. Біз бірінші мынаны бөлек Ньютон формуласын салып ашып аламыз. Яғни 1 қосылған 3x-тің 4 дәрежесі қалай ашылады? Паскаль бойынша 1, 4, 6, 4, 1 ғой коэффициенттері. Онда 1 көбейтілген не x-тің орнында 1 тұр, 3x-тің орнында аның орнында 3 тұр. Онда 1 көбейт Паскаль бойынша 1, 1-дің бәрін жазайық, қателес кетпеу үшін. 3x-тің неше 0 дәрежесі кетеді. Одан кейін плюс 1, 4 паскальдың коэффициенттері. Одан кейін 1-дің мына жерде 4 болса, мына жерде келеді, иә? Келесі 3x-тің 1 дәрежесі кетеді. Плюс 1, 4, 6 дедім ғой, 6 келеді және 1-дің квадраты келеді, 3x-тің квадраты келеді, плюс 4, 1-дің кубы келеді және 3x-тің 1-дің кубы дедім, 1-дің квадратын жаздым, 3x-тің 0 кетті, 1 кетті, 2 кетті, неге 3 келеді? 4, 3, 2, а, мәнерді 1 болады, мәнерді 1. 1-дің 1 дәрежесі. Одан кейін плюс 1 алдында коэффициенттерінің басқа жіппен көрсетіп қой. Мына алдында коэффициент, биномиалды коэффициенттер мыналар. 1, 4, 6, 4. Келесі ол бізді неше? Келесі ол бізді 1-ге тең. Онда 1 жазамыз. Және 1-дің 0 дәрежесі, 3x-тің 4 дәрежесі болды. Осыны есептейміз, қараңыздар. Бірдің нәмбәрі бірге тең, 3x-тің 1-ге тең. Полный 1 болып кетті. Одан кейін 4-ке, мына жердегі 4-ке 1-ді көбейтеміз. 4-тің өзі шығады солай ғой, иә? Бірақ не 4-ке 3-ті көбейтеміз, 12 болады. 4-ке 3-ті көбейттік, 12 x болады. Плюс 3-тің квадраты бізде 9-ға, 9-ға 6-ды 54 болды. 54 x-тің квадраты. Келесі 3-тің кубы бізде 27, 27-ге 4-ті көбейтсең 108. 108 x-тің кубы болды. Біз ары қарай табуды қажет жоқ, себебі бізге x куб деп айтқан біз басқалар, иә? X куб енді 1-дің 3-тің 4 дәрежесі ол бізде 81. 81 x-тің 4 дәрежесі. Және мынаны тауып біз мынаны қазір 1 1 плюс 3x-тің 4 дәрежесін ашып алдық Ньютон формуласымен. Енді оған қосылғыш мынау тұр. Оның соңына қоса салайық, иә? Қосылғыштарын орнына ауыстырғанда қосылу мәні өзгермейді, оны көк түсіне жазып қояйын. 4 x куб міне. Енді барып мынаның барлығын қайтадан жазудың қажеті жоқ, бізге керегі мына екеуі ғана. 108 бен 104 қана қажет бізге. Онда біз 108 x-тің кубы плюс 4 x-тің кубын жазамыз. 108-ге 104-ті қоссақ 112 x-тің кубы. Онда біздің x кубтың алдында коэффициентіміз 112 болып тұр. Бізге тап деген коэффициентін тап, 112 деп жазып қоямыз жауабы 112 болады.